Армыс көрермен, назарларыңызды ашығын айтайық. Студияда Ермек Келберген. Бүгінгі біздің бағдарламамыз жастар саясатына арналады. 12-ші тамыз халықаралық жастар күні. Осы күнге орайластырып, Ақмола облысында да көптеген шаралар өткізілді. Тіпті 10 күндік арналып шаралар өткізді. Жалпы Ақмола облысында мемлекеттік жастар саясаты қалай жүзеге асып жатыр. Бүгін осы тақырып аясында әңгіме өрбітеміз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Ақмола облыстық ішкі саясат басқармасы басшысының орынбасары Сабырхан Кенжебаев. Сабырхан Мейірханұлы, қош келдіңіз. Енді жаңағын айтып өттік қой, 12-ші тамыз халықаралық жастар күні. Біз енді біраз шараларды оқып көрдік, естідік. Соған егжей-тегжейлі тоқталып өтсеңіз, жалпы Ақмола облысында сіз жастар күні қателесіп 10 күндік болып өтті ғой сол. Қандай шаралар ұйымдастырылды? Жақсы. Демек, рахмет. Арасында да биылғы жылы осы жастар күні, халықаралық жастар күні 12-ші тамыз ғой. Министрліктің тарапынан тұжырымдама бекітілді. Сол тұжырымдамаға сәйкес біздің ғана облыста емес, барлық республика шеңберінде жастар күнін 10 күндік, 10 күн қатарынан жүргіздік. Оның әр күніне өзінің тематикасы болды. Үшінен бастап, 12-сі аяқтадық. Ең басты, әр енді жастарымыз жан жақты қатысады ғой. Ол деген жаңағы таза Қазақстаннан басталды. 3-ші тамыз күні сол бүкіл біздің облысымызда, аудандық жерлерде осындай экологиялық акциялар өтті. Жастардың қатысуы кең ауқымды. Жастарымыз енді таза Қазақстан акциясына сәуір айынан бастап қатысып жатыр ғой, кең ауқымды бұл акция болды. Соның жалғасы ретінде міне жастар күніне орай 3-ші тамыз күні осындай елімізде жастардың қатысуымен экология акциясы болды. Биылғы жыл енді қала шеңберінде және Қылшақты өзенінің жағалауын тазалады. 200-ге жуық жастар жиналды. Оның ішінде жаңағы жасыл ел жасақтары бар. Қатысқан жастар бар, олар барлығы жиналып, осындай бір үлкен акцияны өткізді. Жалпы 12-ші тамыз күні облыстық деңгейде жаңағы жастармен бірге атты open air дейді, жаңағы далада осындай жастардың несі шарасы өткізілді, жаңағы кең ауқымды марапаттаулар болды. Жастарымыз енді жан жақты қазір қатысуда ғой, жаңағы әлеуметтік желі бар, сол арқылы жиналып осындай үлкен шараларға кең және жақсы қатысады. Енді өзіңіз айттыңыз ғой, бірінші таза Қазақстаннан бастады деп, иә? Осы таза Қазақстан акциясы сәуір айынан дедіңіз ба, иә? Сәуір айынан бастап мемлекет басшысының бастамасы ғой. Кең көлемде бұл енді жастар арасында ғана емес, жалпы осы ел тұрғындары, қазақстандықтар арасында кең көлемде өтіп жатыр. Тағы бір мәселені айтатынбыз, енді жастардың қатысуы, жаңағы мектеп оқушылары қатыстырады, бұл енді мектептен қатыстырады деген сияқты. Жоғары оқу орнында студенттер, сол осы қаншалықты, бұл енді қоршаған ортаны қорғауға бағытталған акция ғой, біздің өзіміздің туған жерімізді аялау керек, біз жақсы күтіп ұстауымыз керек деген сияқты. Жастар андай бір түсінік бар ғой, күштеп апарады деген сияқты, акцияға шығарады сенбіліктерге. Осы өзіңізді жиі көреміз, сол жастармен барып қатысып жатасыз. Жастар қаншалықты осыған өздері түсініп, осы табиғатымызды қорғайықшы, алая дұрыстап тазартайықшы деген оймен барады. Қалай ойлайсыз? Расында да жаңа айтып өттім ғой, біздің жастарымыз өзінің жаңа сана сезімнің аясында түсінетіндей бұл акция жай ғана мынау сенбі күні шығып жинап және күштеп тарту емес. Бұларды негізінен жаңағы сана сезімін оятып қоршаған ортасын жаңағы таза ұстауға, жаңағы өз елін жерін жаңағы ол мәдениет қой, мәдениеттілікке тарта отырып, тәрбиелей отырып
мысалға жаңа өзің айттың, мектеп оқушылары бар, колледж бар, одан да жаңағы жасы жоғары студенттер бар, жұмысшы жастар да бар, коллективтер мысалға ұжымдар көптеп қатысты. Негізінің бұл дегеніміз жаңағы жас ұрпаққа көрсеткен тәрбие. Жаңағы не ғұрлым жаңағы қоршаған ортаңды таза ұстасаң, жан жағынды жаңағы өз ел мекеніңді тазалыққа шақырып таза ұстасаң, бәрімізге жақсы ғой. Негізі бұл дамыған елдерде де бар. Негізінен оны айтады ғой, мынау жастарымыз биылғы жылы мынау сәуір айынан басталды ғой бұл акция. Сол кездерде мынау су тасқыны апаттары жүріп жатты, одан қалды. Судан кейінгі уақытта біздің мынау жастарымыз тартылып барлық бұл акцияларға қатысып үлкен-үлкен шараларға өтті. Негізі қазір бұл акция жалғасуда, жыл соңына дейін болады. Негізінен жастарға деген мынау как бы бұл мәселеге осындай кең ауқымды келіп өздері іс-шараларды ұйымдастырып атсалысқанына ризашылығымыз білдіреміз расында. Ендігі таңда бұл жаңағы айттым ғой, тек қана жастар ғана қатысқан жоқ, ұжымдар да қатысты. Оның ішінен әртүрлі акциялар болды. Жаңағы жастар орталықтарымен бірге жастар бірлестіктері де қатысты. Оның ішінде жаңағы жастар рухы, жастар қанаты бар, Аманат партиясының жанындағы. Содан кейін жаңағы жасыл ел жасақтарының өкілдері қатысты. Бізде енді біраз мынау жастар бірлестіктері бар ғой, олардың барлығы дерлік бұл акцияға өз толыққанды өздері қатысып, бір өзінің идеяларымен, өздерінің жаңағы инициатива дейді ғой, инициативасымен келіп қатысты. Одан қалды жаңағы біздің еліміздегі қазір мынау волонтерлік қозғалыс дамып келеді ғой. Волонтерлік қозғалыстарға жастарымыз көп қатысады. Осы волонтерлік ұйымдар бұл акцияға толыққанды барлығы қатысып көмек көрсетіп отырды. Негізінен жалпы айтсақ 550-ден астам елді мекен тазартылды, 80 мыңға жуық не тонна қоқыс осы сәуір айынан бастап шығарылды. Облысы төңірегінде 500 мыңнан астам адам қатысты деген бізде бір осындай бір статистика бар. 3,5 мыңға жуық акциялар өткізілді. Ол деген жаңағы кең ауқымды, әр ауданда, әр ауылды мекенде бұл іс-шаралар жүргізілді. Енді біздің облыста жалпы осы мемлекеттік жастар саясаты іске асыру бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді қателеспесем, былтыр жылдың соңында Ерлан Каримазетті басым бағыттарын осы мемлекеттік жастар саясаты бойынша айқындап берді деген сияқты. Біздің облыста қандай іс-шаралар осы бағытта жұмыс атқарып жатыр? Жалпы жастар саясаты қарқынды дамып келеді. Негізінен мемлекет тарапынан үлкен қолдаулар бар, жан жақты қолдаулар. Және қаржыландыру көзі жылдан жылға ұлғайып келеді. Мысалға біздің облысымызда аудандармен қоса 780 миллионнан астам қаржы бөлінеді жастар саясатына жергілікті бюджеттен. Оның ішінде облыстық бюджеттен 270 миллионға жуық қаржы бөлінеді, 500-ден астам миллион аудандық жерлерде бөлінеді. Негізінен жалпы алғанда бізде енді 29% осы облысымыздың тұрғындары олар жастар. Оның жасын 14-тен 35-ке дейін жастағы біздің азаматтарымыз ол жастар санатына жатады. Негізінен 210 мыңнан астам жасымыз бар. Оның көбі дерлік 118 мыңы ол қала жастары, қалада. Ал 93 мыңы ауылды жерлерде. Мысалға осындай міне статистика бар. Сондықтан да жастарға қолдау мемлекет тарапынан жүзеге асырылып келеді. Жаңағы айттым ғой, бюджеттен де қаржы бөлінеді. Оқим десеңдер де акция өткізем десеңдер де әрбір жаңағы жастардың іс-шараларында қаржыландыру бағыт бойынша негізінен облыстық деңгейде жоспар бар, аудандық та жерлерде.
негізінен бұрыннан бері, 10 жылдан бері жаңағы жастар ресурстық орталықтар жұмыс атқарады. Облыстық деңгейде біреу бар, облыстық. Және әрбір ауданда бір-бір жастар ресурстық орталықтары жұмыс істейді. Негізінен осы орталықтардың жанынан жаңағы жастар бірлесті тартылып, бірлесіп кең ауқымды жұмыстар жүргізіледі. Енді студент кездерде жаңағы атап өтсек, Қазақстан студенттер альянсы қозғалысы бар бізде бірлестіктері. Олар да жақсы қатысып, әрбір шараларға қатысып жұмыс жасайды. Негізінен жалпы айтып кетсек, оқим деген біздің жастарымызға облыс төңірегінде жаңағы арнайы гранттар бөлінеді. Атаулы шәкіртақылар, яғни стипендиялар бөлінеді. Осындай биылғы жылы мысалға біздің тараптан, ішкі саясат басқармасы тарапынан 125 миллионға жуық қаржы бөлінді. Жаңағы біздің жас мамандарымыз мынау кадр тапшылығы бойынша қажетті мамандықтарды біз осындай міне студенттеріміздің бір жылдық ақысын төлеп, яғни стипендиясын төлеп, оларды осы біздің облыста жұмыс істесін деген оймен оларды осындай көмек көрсетеміз. Қателеспесем, бұл сома жылдан жылға көбейіп келе жатыр, иә? Жылдан жылға көбейіп келеді негізінен. Бірақ та біз қазіргі таңда ең басты мынау кадр тапшылығы бұл медициналық мамандықтар мен педагогикалық мамандықтар. Және мынау қажетті әр кәсіби тараптан мысалға су, гидро мәселелері мысалға және тағы да басқа мынау кадр тапшылығы бар мамандықтарға біз көңіл бөлеміз. Негізі әрбір бағыт бойынша облыстық деңгейден жаңағы кадр мәселесін және тапшылық мәселесін қарастырып отырамыз. Оны қарастырып жаңағы облыс деңгейінде кеңес бар. Сол кеңес арқылы қарап, айқындап сол мамандықтар бойынша біз мынау студенттерге жаңағы арнайы шәкіртақыны тағайындаймыз. Жақсы, енді біз жастар дегенде, жастар саясат дегенде бірден жаңағы негізі студенттер, белсенді студенттер сол жұмыстармен. Дұрыс. Бірақ енді басқа да мәселелерді көз жұмып қарау болмайды ғой, тіке қарау керек. Аса қатты белсенді болмаса да ол қатардағы студент деп айтайықшы, қатардағы студент жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін жұмыс табумен кейбір мәселелер туындайды. Біз жаңағы жастар саясаты дегенде басқарма болсын, жастар ресурстық орталығы болсын, бір енді бұл стереотиптік ой ғой, осылар жай алаулатып жалаулатып акция өткізгеннен басқа ештеңе істемейді деген сияқты. Ал нақты мысалға жұмыспен қамту бағытында, жұмысқа орналастыру бағытында көмек көрсетіліп жатыр ма? Әрине, негізінен облыстық деңгейде және жұмыспен қамту басқармасы тарапынан айтарлықтай үлкен жұмыстар жүргізілуде. Бірақ та жаңағы оған қоса жаңағы жастар ресурстық орталықтары мынау жастарды жұмыспен қамту бағыты бойынша да жұмыс атқарады. Негізінен келген жастарға консультациялар, дәріс беріп, көмек беріп, әртүрлі деңгейде аудандық болсын, облыстық деңгейде жаңағы бос орындар жәрмеңкелер өткізіп тұрады. Ол жиі-жиі өткізіледі, жүйелі түрде өткізіледі. Негізінен жұмыспен қамтуға және осындай жақсы бір көңіл бөлінуде негізінен. Содан қалды, жазғы уақытта да біздің жастарымыз жұмыспен қамтылады деген жасыл ел бағдарламасы іске асты. Мысалға облыс төңірегінде мысалға жалпы айтқанда 1356 адамды қамтитын квотасы бар. Негізінен жазғы уақытта жастарымыз жаңағы абаттандыру мәселесін, жаңағы жасылдандыру, көгалдандыру деген шаралар қатысады. Оқушылар болсын, колледж студенттері болсын қатысып, негізінен жаңағы 85 мың айлық алып, жазғы уақытта өз уақыттарын өткізіледі. Оған жаңағы өзім айттым ғой, 1356 адамға квота бөлінді. Негізінен қазіргі таңда мына осы бағдарламаға жастарымыз жақсы келе жатыр, жақсы қатысып жатыр, жыл сайын қатысып біліп алып жаңағы кезекке тұрып дегендей өздері соны күтіп жүреді негізінен. Жалпы жаңа айтқандай жастар саясатына
жан-жақты толыққанды мынау әртүрлі қолдаулар көрсетілді дедім ғой негізінен. Қазір талпынған жасқа негізінен барлық есік ашық деп ойлаймын. Неге десең, жаңағы жұмыс істеймін десең, бизнес ашам десең, оқу оқимын десең, барлық жағдайлар жасалған. Оған келісетін шығарсың. Негізі бұл тараптың шеңберін мен биыл былтырғы жылдан бері айтып өтейін, тәуелсіздік ұрпақтары деген грантты тағайындадық. Ол республикалық деңгейде де бар. Қазіргі таңда біз облыстық деңгейде де бұны бір жолға қойдық. Негізінен 11 миллионнан астам біз оған қаржы бөлдік. 11 жобаға былтыр 1 миллионнан әрбір жас емденді. Яғни мәдениет саласы болсын, бизнес саласы болсын, жаңағы IT бағыты бойынша, 5 бағыт бойынша негізінен жаңағы тәуелсіздік ұрпақтары грантын бөлдік. Осыға бұл биылғы жылда жұмыс жасайды бұл бағыт бойынша. Негізінен қазір жастар осы неге осы тәуелсіздік ұрпақтары грантына қатысуға шақырамын. Енді бәрі бізде керемет, бәрі тамаша деп айтуды шындыққа жанаспайды ғой. Негізгі жастар саясатында қандай мәселелерге көңіл аудару керек біз? Қазіретті байқаймыз, нелер көп болып жатады жастар арасында, енді жеңіл ақша табудың мәселесі ғой. Закладчик дейміз ғой, есірткі жасырушы, нашақорлық бағытында. Дроппер дейді, алаяқ. Интернет алаяқтықтың жаңа тасымалдаушылары ретінде де жастарды қылмыстық элементтерде кездесіп жатады. Енді жеңіл ақша табудың мақсаты ғой. Жалпы осындай негізгі жастардың арасында мемлекет көңіл бөлуі тиіс қандай сұрақтар, мәселелер бар? Өз ойыңыз. Шыны керек, жаңа өзің айтқан мәселелер біздің қоғамда бар. Негізінен жаңағы бұл бағыттар бойынша оған қарсы әрекеттер жұмыстар жүргізілуде. Нашақорлыққа байланысты жастардың жаңағы тартылмауы, жастардың оған қарсы болуы бойынша негізі облыс деңгейінде әлеуметтік жобалар іске асады. Оған жаңағы әлеуметтік бірлестіктер қатысып қоғаммен жұмыс жасайды. Одан бөлек бұл мәселе облыс деңгейінде қарылып отырады. Негізінен оған деген мынау жастардың иммунитеті болу керек. Бұған деген жастарға көптеген ақпараттық қазір жұмыс жасалуда. Негізінен жаңағы интернет алаяқ, жаңағы нашақорлық, жаңағы закладчиктер деп өзің айттың ғой. Бұларға барлығы жаңағы қылмысқа бармау, құқық бұзбау деген өте көптеген шаралар қолдануда, яғни желілерде, ақпараттық деңгейде көп кең ауқымды жастарға осындай ақпарат беріп тұру керек. Неғұрлым жаңағы жастарымызды одан сақтасақ, бұл мәселеге осындай бір жақсы бір осындай бір қойылған бір шаралар ұйымдастырылып, әрқашанда жаңағы жастар ресурстық орталықтары болсын, әрбір шараларда бұл мәселелер көтеріліп тұрады. Оны жастарымыз білу керек, оған бармау керек, оған оларды сақтауымыз керек. Сондықтан да жалпы жүйелі түрде жұмыстар жүргізіледі. Бірақ та енді барлығын бір реттеп қойдық деп айтуға болмайды. Онда кездесіп тұрады. Жаңағы жастардың мынау жеңіл ақша табу деген мәселесі бұл енді жаңағы теледидардан да көріп тұрады, жаңағы интернеттен де, әлеуметтік желілерде үлкен жарнамалар жүреді. Бұған тосқауыл қазір бар, тосқауыл қоюға арналған мынау іс-әрекеттер іске асырылып келеді. Негізінен жаңағы закладчиктарға байланысты арнайы жаңағы боттар әлеуметтік желіде ұйымдастырылады, және мынау құқық қорғау органдары бұған қатты көңіл бөліп, қазіргі таңда бір осындай осы бағытта жұмыстарын жүргізеді. Тарық Мерханұлы, қысқа қайырсақ, енді тағы бір қандай мәселеге көңіл бөлу керекпіз? Біздің уақытымыз шектеулі, сондықтан. Негізі жаңағы жастар тарапынан жаңағы айтылдық, негізінен
но областных деньги иди, мысалы областьымызда НИТ деген, НИТ санаты бар. Оны білесіздер, онымен жұмыс жасау керек. Яғни дегеніміз, бұл НИТ санатындағы жастарымыз, мынау оқуға да бармайды, жұмысқа жасамайды. Қызығушылығы жоқ. Қызығушылығы жоқ жастар. Олармен, мысалға, ОМ-ға жоқ жастарымыз бар. Бірақ та ол дегеніміз, мынау статистикалық көрсеткіш, облыстық деңгейде, республикалық деңгейде, негізі біз 16-шы орындамыз, оған ең төменгі сатыда тұрған облыстардың біріміз, бірақ та оған бұлай статистикалық неге қарағанда санақпен 10 мыңнан астам жастарымыз ол НИТ санатына кіреді. Олармен енді жұмыстар жаңағы жүргізіледі. Біздің де тараптан жаңағы әлеуметтік жобалар көзделген, әлеуметтік жобалар жүзеге асырады. Оларды толыққан жаңағы біреуін жұмыспен қамту, біреуін оқыту, біреуін қызығушылыққа байланысты тарту дегендер осындай жұмыстар жүргізіледі негізінен. Оған да көңіл бөлу керек. Одан қалды облыстық деңгейде, қазіргі мысалға біз жаңағы байқа отырсақ, әрбір облыстарды жастарға жаңағы арнайы өздерінің үлкен орындары бар, яғни орталықтар бар, үлкен ғимараттар бар. Сол біздің облысымызда негізінен жаңағы жастар орталығы өзінің бөлек ғимараты болып болады деп ойлаймыз. Осы бұл мәселе бойынша жұмыстар жүргізілуде. Негізі жақсы болар еді, бұл шығармашылық жағынан да бір орта қалыптасар еді. Ол жерде жаңағы өзің айтқанда орта қалыптасады, жан жақты жастар келеді. Неге десеңіз, қазіргі жастар ресурстық орталығы мысалға әкімшілік ғимаратта отырады мекемеде. Бұл дегеніміз жастарымыз жайбарақат мысалға өз мәселелерімен келе алмайды. Осында бір нелер болады, тосқауылдар болады өзінің, енді әкімшілік ғимарат болғасын. Ал өзінің осындай орталық деңгейде не болса, ғимараты болса, үлкен жастарға деген онда жақсы жақсы жүргізілу шеді. Рахмет. Енді сіздер енді осы мәселені шешіңіздер енді осы бағыттағы. Сізге рахмет, алғыс білдіреміз бүгін келіп сұхбат бергеніңізге. Уақытыңызды бөлгеніңізге, алдағы уақытта да енді жастар елдің болашағы дейміз ғой, сол жастарымыз жалынды болсын, барлық жоспарлар жүзеге асуға тілектеспін. Рахмет, тілектеспін. Ал құрметті көрермен, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.